Аға, енді мен қазір мында бір ойға келіп жүрмін да. Ислам араб жақта ресми түрде басталса, қазақ елінде сол ислам аяқталды ма деп ойлаймын. Сондай ойға келіп жүрмін да. Өйткені мына менде бір досым бар, священник. Сол священникті тыңдап кетсек аға. Өйткені онда сөзі, сіздің де сөзіңіз бір жерден шығады да. Забывая об ином мире, о ином существовании, о иной будущей жизни, человек, ну, практически превращается мало-помалу в животное, потому что мы следуем своим страстям. Если не видим мы будущего после смерти, то, конечно же, мы будем делать то, что хочет наша плоть, которая умерщвляет нашу душу. Хотя должно быть наоборот. Тело должно подчиняться душе, а не наоборот. Потому что тело смертное, а душа бессмертна. И вот мы к бессмертию жизни с Богом мы должны стремиться здесь, на земле. То есть искать Его, найти, хранить в своем сердце, следовать Его заповедям святым. Если притыкаемся, то есть падаем в грехах своих, то мы должны исправляться, то есть через покаяние. После того, как человек окончит свою жизнь, церковь его напутствует святыми молитвами и молится о душе и после смерти, потому что душа по своей природе вечная, и мы, выражая свою любовь к усопшему, не забываем его и в ином мире, прося Бога об оставлении его грехов, и чтобы Господь вселил его в Царстве Божие, где пребывают все святые. Ага, мен екі күн болды, мен сол шіркеуге барып жүрім. Шіркеуге барып, священниктерден бір интервью алам ба деген ойым бар да. Бірақ өкінішке орай бір сөйлейтін адам кездестіре алмай жүрім да. Анау сөйлейді, мынау сөйлейді деп жүрмін. Бірақ енді барып да бір кітап алдым. Мынау кітап, мына «Азды православие» дейді. Өткені мұнда ашықтан ашық жазылған да. Оқып шығайыншы мына әр уақыт туралы. Былай жазылған да. «Все святые молите Бога о нас» дейді. «А святые о нас Бога молят» дейді. Яғни, әр уақыттар біздер үшін Құдайдан сұрайды дейді. Енді деген мынан біздің жаңа ата-бабамыз осы жаңағы Библиядан дұрысын алып, бұрысын қалдырған ау деймін. Енді негізгі бұл енді біздерге маған енді қазіргі осы 30 кітап негізінде жазылды енді деректер, бірақ оны толықтырған 15 толық жазылып тұр. Жазылған кезде бұл енді үнменен осы мына Библияны зерттетіп, Тәуратты оқытып, жан жақтан оқытып, сол енді үн салып отырады. Сонымен мен жазамын енді бір жүйе. Мен қана қанша қазір сен кітап оқи бер, бәрі оқи бер, сен ұмытып кетесің да. Ұмытып кетесің сен мен. Сосын енді ойыңа келді ме, сен жазу үшін сол кітаптарды қайтадан ақтаруың керек. Пәленші бет, пәленші деп. Ал енді бұл жердегі мына аруақтың үнімен жазу ол басқаша жағдайда. Мына компьютерде отырған кезде бір үн келеді де, мынау ақындар оны түсінеді, бір шабыт сияқты. Сонымен жаза бересің, жаза бересің, ана ойыңа сөздер келе береді, келе береді. Сөйтіп таңертеңнен кешке дейін бір кітап жазып тастау керек та, ана оқып қарасаң өзің таң қаласың. Бұны адам бүйтіп жазу мүмкін емес. Былай не тұрғысында. А бірақ қарап енді қарап отырсам, бірде бір арасында қателік жоқ та, ана бір-біріне үйлесіп тұрады. Библиядан, анадан, мынадан деген маған көбісі ойлайды, сіз оны қалай жаздың дейді да, шындығын айтқан мен сондай түрмен жаздым да, қарап отырсам мен өзім де соның көбісін ұмытып қалып, оқыған кезде өзім де таң қаламын. Шынында ол бір белгілі бір ырғақты бір сақтап отырып жазылады. Осындай жағдайда саған бір деректер келіп отырады. Алдында дерект мынау, жалпы дін әлемдегі бүкіл барлық дін бәрін жинағанда ислам бірлігі дейді аталады ғой. Сол ислам бірлігі қосқан кезде ол бірінші қадам ол яссы деп аталады. Мына біз яссауи дейтін ол бірінші қадам. Екінші оның ортасы Мұхаммед деп аталады. Үшінші оның ең үшінші қадамы оны Інжіл деп аталады. Ақиқат. Сонда, енді мен соны сұрадым, ол қалай сонда деген. Бірінші қадам қажырлық. Мінекей. Сол қажырлыққа
мына қазақтың бүкіл мына бұрынғы біздің әдет құртымыз салтымыздың бәрі сонымен көк тәңірге табыну, біз көк бөрінің ұрпағымыз деген бәрі біз ең әлемдегі қажырлы сондай нәсілміз, ең қажырлы. Яғни мынау рухани тұрғанда потенциясы ең жоғарғысы. Ең жоғарғы потенциясы. Яғни біздің бұрынғы ата-бабаларымыз сонатын болса, біз кішкентай ғана аз ғана халық бүкіл әлемге былай бір қуаттық тұрғыда қарсы тұра алатын сондай бізде сонда. Біз қажырлық бізде бар мінекей. Сонан кейінгі екінші мына сүйіспеншілік Мұхаммед деп айтылатын барлық әлемді Алла Тағала махаббатпен жаратқан. Абай атамыз айтқандай. Біз қандай нәрсені болсын, мынау не нәрсені де сол махаббат сүйіспеншілікпен ғана оның басы біріп тұрады. Алла махаббатпен жаратқан деген сол Алланың мына махаббаты, бұл сол барлық жаратылыста тұр да. Біз оны несем, соны хикметін арқылы танимыз. Сен мына ағашқа, гүлге қарап бір не алсаң, сонан өзіңе керекті Алланың бір құдіретті саған ұнайтын нәрсесін сен соны танисың да. Міне, сүйіспеншіліктің ана малдардың өзінде де сондай нәрсе бар. Табиғаттың өзінде де қарап алсаң, соның бір үйлесімділік қой. Ешқандай бір не жоқ, мінсіз сурет үйлесім, сол сүйіспеншілік деп айтады. Сол Мұхаммед деп айтады. Бәрі нұр, сол бір тұтас нұр. Сондықтан біз неге жаратылыспенен, бүкіл табиғатпенен, әлеммен бір тұтаста тұруды, оны ортасы Мұхаммед деп айтылады. Енді ол біз енді тек қана сүйіспеншілік қана өмір бітпейді ғой. Мінекей осы жерден барып мына шариғаттың, мына тарихат, мына жатаның қателіктері осы жерден пайда болады да. Бұл жерде енді үшінші інжіл ақиқат деген бар. Қазір мінекей сенің айтып отқаның осыңын. Ол ақиқат не болса, ақиқат қазір бүкіл Құранда айтқан, біз сендерді жараттық, біз сендерге несібе береміз, біз сендерге несібе береміз, біз сендерге Алладан сұрап алып береміз деп тұр ғой. Біз деп тұр. Алланың бір, яғни бүкіл әулі әмбелер Алланың бір тұтас біз болып аталады да. Мінекей біздер үшін анасы Бога мол дейді. Бізде бізге барлық несібені барлық несін сол айналтын әулі әмбелер бұрынғы осы өмірден өткен сол бір тұтас біздерге қызмет жасайды. Алламен екіртадағы елшілік Мұхаммед пайғамбарымыздың, яғни Алланың елшінің артында бір тұтас сапқа тұрушылар олар. Мінекей аға, мен айтып кетейін, осы жерде біздің салт дәстүрімізде христианство тұр. Бар. Мына отпен жаңағы освещаем, жаңағы квартиру освещаем дейді, машину освещаем дейді. Енді аластау ғой. Бұл енді отпен аластау. Енді бұны қазіргі айтсам, біз енді қысқа ақылмен деп аламыз да, қазір алатамыз ба, қазір біз христиандардың қазіргі бүгінгі тірліктерін, бүгінгі жасайтын мынау ритуал дейді ғой, сол амалдарына қараймыз да, сол бізде бар деп сонымен 40 шақпы таласамыз деп айналып келген оның тереңі бізде тұрғанын біз оны аңғармаймыз да. Өйткені оны христиандарды жоғалтып алған. Олар соны таба алмай жатыр. Тереңі, яғни сол мына святый дейді ғой енді, сол әулі әмбиелермен қалай байланыста тұру керек дегенді олар жоғалтып алған. Олар кәдімгі шіркеуге барады, шырақ жағады, не қылады, біз соңы жоқ, оның ар жағында терең ол Алламен қалай тілдесу туралы. Алламен қалай тілдесу? Тілдесу деген не? Алламен тілдесу деген Алланың үні барлық жерде де бар. Енді оның ең жоғарғы таза ақылы әулі әмбиелер арқылы біз соған үндесіп, соны ақыл алуымыз керек. Осы жағын олар жоғалтып алған. Оны ғылым дейді. Ол ғылым. Ғылыммен байланысты. Енді қазіргі айтты, енді мына басқапшы болсын, мына діншілер айтады да, Алла сендерден тілдеспейді дейді. Яғни айтқанда ғылым жоқ дейді. Абай атамыз айтқан үш түрлі мына сөйлесу болады екен да. Жүрек, сенің жүрегің сөйлейді. Ақыл, сенің ақылың сөйлейді. Қайрат, сенің жының сөйлейді. Мінекей осы үшеуі ғылымға жүгініпті дейді. Ғылым деген не ол? Енді Алланың өзі ғой ғылым деген. Бізге сол ғылымға жүгініпті, Аллаға жүгініпті деген ғой енді. Алланың өзіне жүгініпті. Осы біз үшеуміздің бір бірімізді қайсымыз кімге бағыну керек деп. Қалайша Абай атамыз, сонда сенің мынау сенің ақылың сөйлейді. Ақылың сөйлемесе сен онда сен мал боласың. Ақылың саған айтып тұрады. Ақылың, егер сол ақылды өсірмесең, сен сол ақылың жеткенге жерге дейін асында, ақылың жетпеген жердің бәрі қорқыныш болады саған. Міне. Өйткені ақылың енді оны арғай сен қорқыныш басталады. Әрі қарай саған ештеңе бере алмайды дерек. Енді соның ақыл жетпегенін
Не ақыл неге жетпесе, соны қорқасың сен. Екінші сенім, мына қайратың сөйлейді. Қайратың не? Сен қана бір нәрсеге не алсаң, жының кеп шыға келеді ғой, ашулан. Я болмаса сен ана бір нендігін атын болсаң, сол әруақтан сен соны не алсың. Осы сол қайраттың сөйлеп атқаны ғой, қазір көшеге шығамыз, біз ел билік төңкереміз, осының бәрі осы қайратқа жүгініп отыр. Сонан кейін сенің жүрегің сөйлейді. Мінекей, жүрегің қайда? Сен бір жерге баратын болсаң, аяғың баспай қалады. Я болмаса соған сенің көңілің зауқың соқпай қалады. Немесе көңілің сен ала бұртырып, сол жерге барың кеп тұрады, соны істегің кеп тұрады, біреуге айттың деп, осы жүректің үні ғой. Осы үшеуінің басын қосатын Алланың ғылымы, яғни сен Алламен тілдессең, түбі соны Құранда не дейді? Мына қарашы, қазақтың әрбір сөзінде Құран тұр. Алла үш кісі сыбырласса, төртінші Алла деген. Үш кісі, ол не? Үш кісің кім? Жүрек, қайрат, ақыл. Үшеуі бір-бірімен сыбырласса, төртінші Алла деген. Міне. Тағы да айтқан, бес кісі бір-бірімен сыбырласса, алтыншы Алла деген. Бұл да қазақтың барлық түрінде тұр мекен. Енді сыбырласса деген бір-бірімен үнменен қарым-қатынаста болса, енді алтыншы Алла саған ақыл айтады деп тұр ғой. Алсын тұрған санады. Ол не міне? Бес кісіні мынау оны өте бойдағы айтамын деген. Мынау бес қуаттың бәрде өнерге салар бар үшін деп айтқандай, біздегі тұрған бес қуат бар. Сол бес қуат бір-бірімен өзара мінекей бес саусақ. Бір-бірімен ұстайсың ғой. Осы бес қуат бір-бірімен қатынасқан кезде алтыншы орында ақындар сияқты айтып отыр деген өте бойдағы ақын жазбасында. Яғни бұл біздің алтау араз болса, ауыздағы кетеді деген. Біз бес қуаттан бар бізде дәм сезу пайда болады. Егер де біз бес қуатымыз дұрыс болмаса, біздің дәм сезуіміз не болады? Дәм сезу деген не сол? Осы біздің алты жанымыздың бірлігі. Неге? Бұның бәрі тереңдей берсек, қазақта тұр. Ең сондықтан мынау қазіргі мен оқып атырым көп, тыңдалып атыр, мына христиандар өте терең түрде ең зерттей бастады. Терең түрде қазір осы жаратылыстың осы мына біздің рухани қуаттарымыз бір-бірі қалай алмасуды, қалай керуді, қалай меңгеруді осыларды қазір жазып, біз көп қалып қойдық. Біздің қазақтың барлығы қазіргі біздің мына ұстанып атқан дәстүріміздің білімі қазір христиандарда тұр да. Бірақ олар нен таба алмай жатыр? Сол мына өз жазып атқан сол әулиелер әмбиелермен қалай байланысу керек дегенді олар жоғалтып алып отыр. Оны қазір сол байланысты қазір жоғалтып алғаннан кейін қорқақ кіріп тыйым салып отқан масқапшылар жоғалтып алып отыр. Оны қазір мына тарихатшылар да жоғалтып алып отыр. Оның бәрі не ол? Оны ұждан арқылы байланысу керек. Мінекей. Ұждан арқылы байланысу деген ол енді маңдай көз ашылу керек. Оны кротовый нара дейді, туннель дейді, сенің ана жанның халіне кіруің керек. Яғни сен жанды өсіруің керек. Ал енді соны жанды өсіруді ол туралы да біздің айтып жатыр. Бірақ жанды өсіру үшін қазір әр заманның өзінің қағидасы болады. Оны Құдай сендерге әр біреуіңе Алла тағала жол жоба түсіреттеп ашықтан ашық жеткенде әр біреуіңе деген. Саған анау ямаса сен анау Нақшбайынға түсірет, сонымен аяқталады. Немесе анау имам Ағзанға түсірет жол жобаны, сендер сол жол жобамен жүресіңдер демеген. Сендердің әр біреуіңе деген. Сендер әр біреуіңе тағдырыңа байланысты Алла жол жоба береді деген. Яғни ол жол жоба деген сөз Алла тағала сенімен сөйлеседі деп тұр ғой. Ашықтан ашық тұр ғой. Жол жоба бергеннен кейін сен тағдырыңа саған хабар береді, саған аян береді, саған уақи береді, саны жеделейді Алла тағала. Жол жоба береді. Осы мінекей жол жобаны алу үшін енді әр заманның өзі Құдайдың өзі қағидасы болады. Бірінші саған тапсырма береді. Саған аян берді. Өзің аян көрдің ғой тағдырыңа. Мынандай сіз осындай сен ай мынау кімнің жошының ұрпақтары деген сияқты. Сен енді осынай сені қазір тұзақтатып, осыған қызмет жасатып сен жетелеп жүр ғой. Ол неге? Сенің анау тағдырыңа жол жабаны соны меңгеру үшін Алла тағала жетелеп жүр. Бірақ сенімен әлі тікелей Алла тағала сенімен әлі тікелей сөйлескен жоқ. Сөйлескен кезде сен ол кезде бүкіл мына тұрған дүние тіршілігінен безесің. Сен соны безіп кетпеу үшін сен сол өмірде Алла тағала жәннаты арқылы сөйлеседі. Оны тағы да айтқан жәннат арқылы сөйлесуді мен сендердің жандарыңды жәннатпен айырбастап алдым деген. Яғни көрдің ба? Сендердің жандарыңды сен жәннат сендердің жандарың деген.
Енді жәннатқа кіргендердің бәрі зауықты шұғылдануы да. Олар немен шұғылдануы да сонда? Біздің тағдырымыз, біздің бақташымыз сол жәннаттағылар. Біздің тағдырымызбен айналысып отыр. Бізді жетелеп отыр. Алланың берген Алла өзінің ақпаратын біздерге емес, жәннатқа түсіріп отырады. Сол жәннаттан бізге таратып, әркімнің өзінің тағдырына қалай соның хабарын алып отыр. Міне, бұның бәрі Құранда тұр. Құранда жаңа жазылып кеткен. Осы енді ақиқат, ақиқат деген осы ғой, осы Інжіл. Құранда Інжіл жазылып тұр ғой. Інжіл тұр. Енді де Мұхаммед пайғамбарға айтылған ғой. Егер де сіз білмесеңіз, ей Мұхаммед пайғамбар, сен оларға айт деген. Оларға мына арабтарға айт деген де міне. Өзі сонда көрін, Артахистандан әр жақтан сен оларға айт. Сендер Тәуратты, Інжілді және бұрынғы елшілерге түсіргендерді білмесеңдер, онда түк емессіңдер деп айтты. Осында айтылып тұр ғой, Аллаһ туралы айтылып тұр. Солдыр ғой, енді сол онда мына да айтып тұр ғой. Мойындамайтын себебі ақыл қысқа, бір ақыл қысқа. Бұның бәрі кәдімгі білімге байланып қалған. Қазіргі біз енді оны өзіміз қолдан өсірдік. Ол қолдан өсіріп қалай кезінде біз кеңес үкіметінен ауысып, көп кезде енді шалдар қанша деген біздің ақсақалдарымыз дұрыс болды. Сол кезде бұлар жас балдар оқып келіп атты. Есік ашқан біз үшін қызық болды. Мен өз басымда кездестірдім сондай жағдай. Жас балдар енді тыйым сала бастайды. Сендер анау зиратқа деген темір жолатпаңдар, анау болмайды, мынау болмайды, шерік серік деген кезде біздің енді ауылдың ақсақалдар жинап алды, айналайын деді. Сен бізді үйрете алмайсыңдар деді да. Біз қалай өз солай өтінеміз. Керек пе? Сен біздің мына жаназамыз шығарасың, сен Құран оқисың, сен боласың. Ал ол керек емес пе? Жөнің тап деп осындай. Біз оны айтты, сонымен амал жоқ өздерің күндері үшін сол шетелден оқып келген жастарымыз бейімделді. Міне осы жақсы болды. Оны біздің ақсақалдарымыз, біздің алдымызда үлкендеріміз бейімдеп кетті. Сонымен бейімделді, күн үшін олар қазіргі 200-жылдық саясат. Бір жағынан арабтардан ана жақтан алып келген білімі бар. Екінші жақтан біздің өзіміздің халықтың өзінің талабы бар. Сонымен сөйтіп, бірақ халықты иіп бір алып келді. Халық дінге келді. Қазақ халқы бір аңқау, біз сенгіш халықпыз бір жағынан. Сөйтіп біздің аңқаулығымыз бұнда пайдаланды да Құранда пәлен деп айтқан, ана арабшаны зуылдатып отырады, мынай деп айтқан, шерік серіктеп қазір атта бүкіл біздің Інжілімізге таза қарсы қойды. Біздің өзіміздің яссауи іліміне қарсы қойып үлгірді. Тек ортасын болды сүйіспеншілік, тек Мұхаммед арқылы ғана біз бүкіл әлемді осылай жәннатқа кіресіңдер деді. Екі жағын алып тастады. Басы мен аяғы жоқ, ортасы ғана қалды, шариғат қана қалды.